Ержан Қалмахан, кез келген қазақтың ата-баба дінінен хабары болуы керек. Қазіргі таңда тек дін саласында қызмет еткен адамдардың ғана саласы емес болып қалды. Себебі бұл күніміздегі болып жатқан келеңсіз жағдайлары байланысты қазір барлығы осы дін саласындан азды көпті хабардар болу керек. Сондықтан жаңа өзіңіз айтып жатқан журналистіміз болсын немесе басқа кез келген қоғамдағы адамдарымыз азды көпті осы дін жайлы немесе өзіміздің ата-бабамыздан ұстанып келген дініміз қандай еді дегенде азды көпті білу керек сияқты. Сонда жаңа сұрақ қою мәселесі немесе жаңағы кімдерден сұхбат алып нәтижесі не болмақ деген мәселелерді дұрыс қоя біледі деп ойлаймын. Сондықтан бұл өмірлік ұстаным ретінде қарастырайық. Осы өмірлік ұстанымды біз шарттанып, ол мынау ұстанымда немесе оның ұстаным біздің жалпы түсінігімізге келмейді деп әркімді жеке-жеке білетін болсақ, күніміздегі белгілі көп ұлтты, көп этносты, конфессиялы елде біз мүмкін болғанша зайырлық мемлекеттің саясатының аясында істейміз, барлығын бір ортақ түсіністікпен қарауға тырысамыз. Өйткені біздің еліміз қазір көп ұлтты. Дінімізде осыны керек етеді.